Ассалаумағалейкум, инспектор. Құжаттарым. Не үшін? Жылдамдықты асырған. Андан соң асырмасам, түсіндіре алмаймын ғой. Жоқ, мен жылдамдықты асырмасам, сіз не үшін тоқтаттыңыз мені? Жүрсе, көрсетемін ғой, жүрші. Мен бармаймын еш жаққа. Радар көрсет. Бармаймын еш жаққа деймін. Қалай? Есік ұстамасаңшы өйтіп. Документің бар ма деймін. Документ бар. Есімің кім? Әнуар. Әнуар, ерегіспейік. Мен ерегісіп жатқан жоқпын, мен сізге түсіндірейін де. Түстің. Радарға түстің, дұрыс па? Қай жерде түстің радар? Осы жерде түстің. Қандай нарушение? 40-пен жүру керек. Қай жерде 40-пен жүру керек? Көрген жоқсың ба, не? 40 деген знакты білемін мен. А, қай жерде бар? Анау перекресттің арғы бетінде тұр. Қай жерде перекресттің ар жағында болса, екінші осы немене, өмір тоқтатпа, тоқтамауға, тоқтатпауға уәде берейін мен саған. Көрмейсің ғой сен де. Қараған жоқсың ғой. 40 қай жерде тұр? Кісі боласың отырып алып. Мен айдап келген жоқпын машинаны. Міне тұр 40, міне. Мынау тұр. Тоқтаңыз. Мына жерден бұрыла берейін ба? Бұрыла бер. Бар ма екен знак? Міне, 40 тұр. Иә. 40 тұр. Ы. 40-тан кейін уступи. Міне тұр. Уступидан кейін ол күшін жоғалтады ол. Тоқта, Нұра. Уступи саған емес. Тыңда. Уступи саған емес. Маған Мен қазір емес. тыңдасай. Аха. Тыңдасай, мен правиланы көрсетемін. Знак действует до перекрестка. Если перекресток обозначается немен? Светофором. Жоқ, А. уступи жоқ. Жүр, жүр. Сен жүр, мен правиланы көрсетемін саған. Сен алдың, уступи саған емес, көрінбейді да саған. Уступи ар жақта келсе. Жоқ, перекрест уступи тұр ма? Тұр. Мен одан кейін 40-пен келе жатқанмын. Одан кейін 50-ден. Нәреден ары қарай ол знагын действовать етпейді. Міне перекресток. Мына жерде знак та жоқ. Міне знак саған, светофор. Осы араға дейін действовать етеді. Знак емес. Перекресток. Міне светофор. Бірінші Сен перекресттен алдымен кейін правиланы оқысай. Бірінші перекресттен, ол жерде вообще перекрест жоқ болса, мен 40-пен жүруім керек. Перекресттен кейін ол күшін жоғалтады. Не то что перекрест, жолдағы сызықтан кейін, сызықта сплошной Ана линия жоқ болса, сплошной линия жоқ болса, Қай жерде жазған сонда? Заңда жазылған. А, жоқ, қай заңда жазған? Не жан заң? Қазақстанның заңында. Қандай заңында? Айтшы. Жол ережесінде. Жүр, көрейін. Кел, тыңда. Жүр, Жоқ, көрсет. мен не аламын көрсет? Жүрсе, көрейін де, мен саған көрсетіп Жоқ. түсіндірейін де. Сен білесің ғой бәрін. Жүр. Жүр деймін. Жоқ, Жоқ, правиланы маған көрсет. көрсетпей ақ қойыңыз, керегі жоқ. Сен бәрін дамығансың, маған көрсетші осыны. Дамыған емес. Жоқ, мен сен Просто- маған осыны көрсетші. Мен саған жіберейін. Жоқ, сіз любой перекресттен кейін Жоқ, дұрыс уступи қой, ғой. мақұл. Сен осыны көрсетші маған. Правиланы ашып Жоқ, көрсетші. заң қайсы, андай бап екенін білмеймін ғой, оның бәрін іздеп Сен отырмын. жоқ, біз деп отырма, сен көрсетсей, правила міне мынандай мынандай деп жазып қойған. Жоқ, қазір мен сұрай саламын да, сол айтып береді, қайсы екенін. Не тұрып соғасың не? Жоқ. Қарамайсың да. Алло. Гагарин еді. Гагарин. Қалай? Се. Анау 40 деген знак бар ғой. А? Сол тұрда, содан кейін перекресток бар. Мазда Уступи сұрайық. деген. Мазда деген қай Перекресттан жерде? кейін мен уже силу теряет, правильно? А, Сол заң қандай бабы, мына инспектор мырза түсіндір. Давай, давай, давай. Соны түсіндіре алмай жатырмын да. Бұл кісі айтады, после светофор болу керек дейді да. А, точно қайсысы екенін білмейсің ба? Ол правиланы ашпаған ғой өмірі. Қайтып біледі? Өмір көрмеген. Правиланы өмір ашпаған ғой. Есімің кім сенің? Әнуар, Әнуар дедім. Әнуар. Ой, мен сенімен күніге жүрген жоқ, есімнен шығып қалады ғой. Жоқ, қазір айтқан едім ғой. А, Гагарин бойында ғой. Әнуар, бері қара. Өшір оны. Білмейді ғой, не қылсын. Жоқ, бұл юрист қой, біледі ол. Юрист, не юрист, правиланы ашып жүр дейсің бе? Оны өздері нарушение жасайды, надо. Бұл правиланы күндік ашатын бала да. Күніге ашатын бала. Әке, бер. Правилада бар дейді Әке. ғой. Қазір, тоқта, берейін. Аты кім бұның? Да, алло. Уағалейкум салам. Иә. Қандай перекресток? Тыңда енді, мақұл. Атың кім? Атың кім? Перекресток немен обозначаться етеді? Но, а там и маленький переулок болса, не болды? А кім? Бұл шыққан жоқ қой, бұл тіке келе жатыр ғой бері. Нені шыққан машина? Бері қара, бауырым. Бері қара, бері қара. Сен бері қара, правила жазған. Бері қараса, запрещающий знак действует о перекрестке, если перекресток обозначается светофором. Түсіндің ба? Қойса, не қыласың е, бұны? Мына даже бар ғой, знактан бері қарай 100 метрде жүрген жоқ қой, тұр, түбінде тұрмыз. Не қыласың өтірік айтып? Сен ол жақта отырып аласың да. Бауырым. Мен не, сонда білмейді дейсің бе, не? Сендер жаман үйретесіңдер шоферларды. Айтпайсың ба қайта? Е, жай жүр, жай жүр, 40-пен жүр деп айтпайсың ба? Жоқ. Бұлар қарамайды ғой, бұлар 40-пен қарамайды. дегенде 50-мен жүруге Жоқ, болады. біраз 40-пен деген ескертпейсіңдер жерде ғой. 50-мен жүруге болады ғой спокойно. Үйт, бүйт деп жаман жағына қарай үйрете бересіңдер. Айтпайсың ба қайта? Сен оны түсіндірмейсің ба? Айтпайсың ба қайта? Е, ол жай жүру, келесі жолы ескерту жасай жіберсіңдер. Отырып алып, үйде жатып алып, сен басқа бір нәрселерді айдап отырасың. Е. А зона действия. Сен келіп көрші, қай жерден қай жерге дейін. Арасы 100-ақ метр тұрмыз қазір біз. Перекресток. Бір нәрсені айтса, бір нәрсені айтып шығады. А, бері қарай. А знактың аты қандай енді? Знактың аты қандай? Не ал деп? Не ал деп жазбас? Не ал деп жазбас? Бері қара, есімің кім еді, жаңа есімнен шыққан. Е, шын атың не, орыс па, қазақ па? Бері қара. Біріншіден, знакты мен қоймаймын. Тыңдаса, тыңда, тыңдаса сен енді. Сен енді тыңдаса, сен слушай меня, я тебя слушаю уже. Сперва я знак не ставлю, правильно? Я за любой знак в городе я контролирую просто на нем. Дұрыс па? Сөйтіп айтсаң, сен балдарға айтсаң, е, жай жүр, түсіндір. Мақма? Давай, давай. Дамыма. Қаншамен Түсінде келе дамыма. Қаншамен келе жатыр? 59-дан келе. Ой, 59. Кел, Өтірік көрсетемін. соғасың. Врачка әлі тұр. Нөмірің бәрі тұр. Өтірік соғасың, ей. Отырып алып кісі болып. Не дейді? Түсіндің ба? Ой, кісі болып. Жоқ, түсіндің. Жоқ, түсіндің ба сен? Шын кісі болмаса. Жол тәртібін тыңда. Сен маған бағынба. Мен болайын, болмайын, сен 40-пен жүруің керек. Знак көрдің ба, қатып қалған. 50-мен мен, 50-мен. 40 деген жерде 50-мен Түсіндің ба жүруге деймін. болады ғой. Жоқ, түсіндің ба? Болдың Е, ба? ол жерде тыйым салып тұр емес пе знак? 40-пен жүруге. Ә? Сен инспектор болсын, болмасын, қатып қалуың керек қой. Правиланы нарушать. Тоқтама деген знак тұр ма? Сендер қарамайсың, инспектор жоқ па, тоқтай саласыңдар. Неге тоқтай саламын? Жоқ, например да. Аха, Келістік па? жақсы. Жазып емес қой, ешкім шешін. Тас қараңғы.